Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер 17 де 9-60 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ал ендеше дайын болсаңыздар, бастайық. Бірінші бізде кіреберіс. Кіреберістің көлемі 3-те 2. Екінші жуынатын бөлме. Оның да көлемі 3-те 2. Келесі бізде ас бөлмесі. Ас бөлмесінің көлемі 4,20 да 3. Келесі жатын бөлме. Оның көлемі 4-те 3. Келесі екінші жатын бөлме. Оның көлемі 3,5 да 3. Келесі холл. Холдың көлемі 5,40 да 3,80. Келесі үшінші жатын бөлме. Оның көлемі 3,5 да 3. Соңғысы бізде зал. Залдың көлемі 8 де 80 де 3 де 50. Сызбамыздағы қызылмен сызылған қабырғалар үйдің ішкі негізгі қабырғалары. Достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып отыруларыңызды сұраймыз.